Дэвид Бекхэм фанаттармен кездесу үшін Индонезияға барса, Димаш Құдайбергеновтың жанкерлері Қазақстанға арнай келген. Мені не деген табынушылық махаббат? Тіпті олар Димаш үшін Қазақ еліне қоныс аударуға да қарсы емес сияқты. Димаш, сен кереметсің. Сенің даусың тамаша. Өз елін әлемге танытып жүрген Димаштың қазір жер шарының әр түкпірінде көптеген жанкүйерлері бар. Солардың бірі Лиза есімді жан. Германиядан келген ол оңтүстік Астанамызда қонақ болып қайтты. Димаш, әсмейлім өбірік. Димаш Қазақстанға келіңіздер деп барлығын өз туған жеріне шақырды. Ал мен оның шақыртуын қабыл алып Алматыға келіп отырмын. Димаштың өзі мен өнеріне деген шексіз махаббаты Лисаның қазақ елін етене танып, осында көшіп келуге деген құштарлығын да арттырған. Алматыға келіп көргеннен соң көшіп келуге болатынын түсіндім. Осы жақта жұмыс тауып алу үшін мен күйеуіме қазақ және орыс тілдерін үйрен деп айтып қойдым. Неміс әйелінің үш перзенті де Димаштың жанкүйерлері екен. Сегіз қырлы әншіден балаларым үлгі алып тәлім тәрбиесі ұқсаса еш өкінбеймін, дейді ол. Менің кенже ұлым Димаштың үлкен жанкүйері. Егер менің ұлдарым Димашқа тартса, мен өте бақытты болар едім. Иә, ол өте талантты жан. Менің балаларымның мінез құлқы Димашқа ұқсас болады деп үміттенемін. Димаштың Қазақстанға келген әр табынушысын құшақ жая қарсы алатын отандастарымыз да аз емес. Шетелдік мұндай меймандарды қонақжайлық салтымызбен күтіп, ел мен жерді аралату бұл жастардың рухани азығы. Біз одан ешқандай пайда көрмейміз. Біз барлығымыз бір өзіміз бір үлкен отбасы сияқтымыз да. Осы сезімді тек жанкүйерлер ғана сезінетін сияқты. Біз мысалы бір-бірімізді көрмесек те, бірімізді сағынып, бірімізді көргіміз келіп тұрады. Қазақстанға келіңіздер, көріңіздер, біздің құшағымыз сіздер үшін әрдайым ашық.